Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Тора KZ. Білем мен, өйткені менде қазір видео шықпай қалғаны, менде қазір интернетім істемей қалып, Билайн центр заблокировать етіп тастаған кезде мен ештеңе істемей қалдым, достар. Сондықтан мен қазір сразу прокачка аккаунт түсіретін болам ініме. Мінекей, інімнің наборы, өзінің ұнағаны. Біз бұған бүгін 6843 алмаз салдық, 7000 почти. Соны інім не алады? Саян, амандасып қой. Сәлем, сәлем. Қалайсыңдар? Енді не аламыз? Бірінші неге кіреміз? Магазин. Бұл жақта не алғың келіп жатыр? Новый кіріңізші. Новый кіреміз. Мынаны алайықшы. Оны емес, тоқта. Мына жақта саған бір нәрсе көрсетейін. Лутбоксты қара. Мына жақта 10 кристалдан болып жатыр. Ашамыз ба осыны? Ашып көріңіз. Нешеу? 10 ба? Иә, 10. Болды, ашамыз. Міне, аштық. Саған механический щенок түсті и мысық түсті. О, нормально. Тағы ашамыз ба? Иә, ашып көріңіз. 10 ба? Шығар. Тағы 10 ба? Иә. Аштық. О, міне, түсті, достар. Енді Нысан ананы аламыз. Ананы аламыз. Новый ше бағанағы. Новые. Тоқтай тұр. Магазин. Одан кейін новые. Мынаны ма? Иә? Бұны не істейсің? Мынау бар ғой сенде де, иә? Мынау ма? Иә. Ала салыңызшы. 599 аламыз, достар. Мен інім не дейді, соны мен алып беруге тырысамын, достар. Рекомендуем. Рассрочкадан ештеңе алмайсың ба? Айтпақшы, мынандай набор болып отыр. Алмаймын. Мынаны қандай? Тоқта. Бар хаята менде. Набор. Набор қайсысын аласың сен? Маған хаята мынау жарасты, иә? Достар, мен інім мынаны таңдайды екен. Ал ендеше алайық. Жарасты, иә? Жарайды. Алдық. Міне, алдық. Өзі кейін аша береді. Тағы не аламыз? Енді джекпот па? Әлде мынаны ашып көреміз бе? Маған эмоциялар керек. Мынаны ашып көреміз бе? Ашып көріңіз өзіңіз. 10 ба? Иә. Болды. Көрейік, достар. Достар, міне, менің досым, менің інім не деген счастливчик. Достар, міне, МК катаклизм навсегда түсті. Жарайсың, досым. Енді мынаны аласың ба? Эмоцияларды көріңіз. Мынаны аласың ба? Иә. Скидка болып отыр екен. Достар, менің інім осыны алды. Надеть сразу дейміз. Одан кейін тағы. Питомец. Питомец менде бар. Коллекция. Міне, Ашу. коллекция, эмоция, міне. Мынаны алсақшы. Шаш аласың ба? Иә. Болды, аламыз оны да. Достар, шашты алдық. Надеть сразу. Тағы. Не аламыз? Персонаж. Персонажын. Алокты аласың ба? Тоқтай тұрыңызшы, қандай адамдар бар өзі? Ең мықтысы негізі алокты бар. Алокты алсақшы болды. Алокты алдық, достар, біз. Арзандады. Мінекей, достар. Сразу надеть етеміз. Одан кейін не аласың? Набор. Рассрочка. Рассрочкада мынаны алмайсың ба сен? Алмайсың ба? Набор. Наборлардың қайсы бар екен тағы? Осыны аласың ба? Иә. Достар, бұны да алдық біз. Мінекей, достар, алдық. Бұны да ашпай тұрамыз. Тағы не аласың? Болды. Енді магазин ба? Ей, Джекпот. Джекпот? Иә. Джекпотқа кіреміз, достар. Не ашамыз? Алмазы ма? Инкубатор ма? Жоқ, мынаны алсақ. Наследие возвращается дейді. Ал ендеше 550-ге ашамыз ба? Аштық. Достар, егер де бірінші попыткадан түсетін болса, ініме вообще болады ол. Енді қазір мынарды алып жіберейік, достар. Қайсын, қанша ашамыз енді? Алмазный ма? Иә. 270-тен болады екен. Нешеуін ашамыз? 270. 270, достар. Мен інім вообще. Жоқ, достар, түспеді. Фрагмент куба түсті. Та, екеуі түсті, достар, сразу. Тағы. 270 ашты, достар. Достар, тағы түспеді, достар. Тағы 2 фрагмент түсті. Тағы 270 па? Иә. Достар, тағы да 270 аштық. Достар, тағы да түспеді. Ашамыз ба, жоқ па? Рюкзак ашсайықшы. Рюкзак аламыз ба? Иә. Магазин. Одежда, коллекция, достар. Рюкзак. Қайсысын аласың? А, айтпашы, інім, мынаны алмайсың ба? Не ол? Скин. Хакерский магазин деген. Қазір саған көрсетейін мен. Мінекей. Міне, Көрсетші қане. қазір сен наборларды көр, қайсысын аласың. Достар, біз хакерскийге кірдік. Қайсысын аласың? Или оружие аласың ба? Киім аласың ба или оружие аласың ба? Мынаны аласың ба? Иә. Енді мына жақтан қайсысын аласың? Сумка бар мынау. Иә, осыны алайықшы. Достар, мен інім, короче, мына жақтан наборды алды, анау дракон. Морской дракон дегенді алды. Ал мына жақтан ангельский крылья дегенді алды. Ал ендеше біз подтвердить басамыз. Подтвердить. Ендеше 29 аштық, достар. Сразу түсші давай. Жоқ, достар, түспеді бірінші попытканы. 49 тағы кетті. Достар, сразу механический крылья деген түсті. Тағы ашамыз ба? Иә. 99 кетті, достар. Мынау түсуі мүмкін анау. Жоқ, достар, түспеді. Ашамыз ба 199-ға? Иә, Аштық. Аша берейікші. Анау түссін болды. Ашамыз ба? Иә. Анау түссе болды. Мынау түседі, білемін мен. 999-ға ашамыз ба? Иә. Аштық, достар. Мәссаған, алдық оны да. Енді қайсыған кіреміз? Джекпотқа ма? Ой, не? Мінекей. Ойбай, кешіресіздер. Джекпотқа кіреміз. Мына ашамыз ба? Ашасаңыз. Міне, бір рет ашамыз. Баса салсаңыз, өзі бір алып түседі насыбы. 400-ге ашамыз ба? Жоқ, мынаны инкубатор. Инкубатор ма? 180 ба? Иә. Ашылды, достар, 180. Менің досымда, інімде 921 кристалл қалды, достар. Мәссаған, өтіп кетті. Давай, бір жерде түссін не болмаса. Давай. Жоқ, достар, түспеді. Тағы 180 аштық. Камень эволюция. Жоқ, достар, түспеді тағы. Ашамыз да тағы? Иә. 180 кетті, достар, тағы. Камень эволюция. Неге түспейсің сен? Жоқ, достар, түспеді. Тағы ашамыз ба? Енді неді, мынаны ашайықшы. Біртіндеп ашамыз ба? Одан кейін тұрамыз мынаны. Мынаны аша салайықшы. Алмаз деп кеткен қайта. Алмазды ашамыз ба? Алмаз. Мынаны 270-ке? Иә. Бір кристалл қалды, достар. Қазір Мен алмаз. інімде бір-ақ кристалл қалды. Достар, бірінші попыткадан түсті ініме. Красава, Саян. Қазір бір алмазды джекпот. Түспеді. Достар, біз бұл видеода нелер түсірдік, сіздерге айтайық. Біз коллекцияға кіреміз. Оружиеға кіреміз және де МК-ны түсірдік, достар. Біз мынау катаклизм почти ешкімге түспейді бұл. Тағы да не түсірдік? Ештеңе түсірмедік. Иә? Айтпақшы, эмоция алдық, достар, міне. Қалайсыңдар деген сияқты. Парашют, мына екеуі түсті бізге алмаздан. Лутбокс бізде мынау түсті, бірақ мынаны тұра берсін бұл. Рюкзак мынаны алдық, достар, міне, ең кереметі. Аватар алопты алдық. Фон. Әлі бұл алмазный, алмазда. Достар, егер де бұған друзья тастағыларыңыз келсе, қазір мен сіздерге ID-ін көрсетіп жіберемін. Мінекей, достар, ID-ін жазып алыңыздар, міне. Қазір, достар, сәл күте тұрыңыздар. Мінекей, достар, жазып алыңыздар. Мен сіздерге жақындатып бердім. Ендеше тез-тез жазып алыңыздар. Мен оған шейін 5-ке шейін санайын. 1, 2, 3, 4, 5. Болды. Достар, бізде бүгінге осындай видео болды. Ендеше, қазір біз мына інімнің адамын, Алокты киіндіріп қояйық біз. Не киеміз? Лутбокс бар мына жақта, айтпақшы, екеуін ашамыз. Жоқ, достар, түскен жоқ. Алтауын ашамыз мынадан. Бұдан да түспейді, білемін мен, достар. Бұдан да түспейді. Мына, бұл и так түспейді. Мынау сенде бар. Сканер береді, одежда. Міне, набор сенде, қайсысын киесің? Мынаны киесің ба? Мына. Достар, мен інім осыны кигісі келіп тұр екен, осыны кие салайық ендеше. Кидік. Мына каратаны тас жасасаң. Жастар, күте тұр, оны кейін өзің аша бересің. Тоқтай тұр, қазір ала салайық. Аға, бізді дамытатын нәрсе шығып кетті ғой. Қазір Алок персонаж дамытады. Тоқтай тұр қазір. Достар, біз сразу дамытып жібереміз. Інімнің аккаунтына. Біз аштық, мынаны ашамыз ба? Ақша А жоқ. Сенде бәрібір кристалында жоқ екен ғой. Не аламыз? Енді не істейміз? Не көрсетеміз достарға? Питомец. А, айтпақшы, достар, біз екі механический Үш. А, үш. Уху. Ет беріп тастайық, достар, бұлардың еттері күшті ғой. И Мәссаған. бұның үш. Мен Достар, етім тағы да 1000 ырық. жегізейік бұлған. Ә, жетпей қалды. Мен еттерім 1000 ырық қой. Достар, мен інім мынау Лисасы Набор. бесінші уровень болды. Мынау несін де алып алғанбыз, айтпақшы, біз. Навык. Навык екінші не? Егер де сен аптечка қолдансаң, саған 10 хп қосып береді. Және де біз мынаны алдық, достар. Ойбай. Мысықты. Бірақ оны мен інім бәрі олардың пайдасы жоқ. Мынаны алды сондықтан. Ендеше, біз коллекцияға кіріп барлығын толтырып алайық, достар. Мына түсіп қойды, мына түсіп қойды. Түспеді, мынау түспеді. Ал ендеше, достар, сау болыңыздар. Келесі кездескенше.